Түркістандықтар тауық етін көбірек тұтына бастаған. Алматы, Ұлытау және солтүстік Қазақстан облыстарының тұрғындары да бұл етті жиірек таңдайды. Оған бағаның төмендеу себеп. Ресейде бройлер тауық етінің құны арзандап елімізге импорт көбейген. Сондай-ақ отандық тауар өндірушілерінің де саны артыпты. Солардың біріне әріптесім Нұрдәулет Сыздық арнайы барып қайтқан еді, толығырақ өзі айтып берсін. 2021 жылы нобай сызылып, алғашқы шегесі қадалған құс фермасы міне биыл іске қосылды. Енді мұнда 10 мың бас құс өсіріліп, бір айда 20 тонна етке айналады. Кәсіпкер тағы 3 айда құс санын 25 мыңға жеткізем деп отыр. Күтімі келісі болса, 60 граммдық балапан бір айда 2,5 келіге дейін салмақ қосады. Әр тауық 150 грамм жем жейді. Суына барлық ферма автоматтандырылған. Өзі мұнай жұмыс аса қиын емес. Цехте Есімхан секілді 5 маман жұмыс істейді. Кәсіпорны ісі өрге жүрсе, жұмысшылар саны 15-ке дейін артпақ. Алғашқы кезеңдегі жоспар осы. Кәсіпкер сенімділігі 25 мың бас қарналған тағы 3 базаны іске қосам деп талпынып отыр. Осылайша 100 мың бас құстан 200 мың тонна өнім алмақ. Десе де кәсіпкерге қолдау керек, себебі өндіріс орнына қажетті инфрақұрылым дұрыс жүргізілмеген екен. Бұл мәселе мекеменің дамуын кешеуілдетіп жатыр, дейді кәсіпкер. Жолдарымыз хотя бы сол жолға неге көмектессе дейміз. Қазір енді жаз ауасы келіп жатырмыз ғой, жер құрғақ. Қыс ауасында жолымыз валота болады, жеңіл машинаның өзі кіре алмайды біз жаққа, су басып, лай боп. Одан кейін мына газ мәселесі. Табиғи газ жоқ бізде. Жаңағындай газ жетпейді, несі жетпейді сіздерге деп, пока біз газды кәдімгі газ көлдер қойып өзіміз апта сайын заправить етеміз өзіміз қолдан. Жаңағындай заправочный, как заправка сияқты бочкамен келеді, жаңа зилдармен аптасына 100 мың 150 мың теңгеге өзіміз заправка жасап отырмыз қазір. Кәсіпкер проблемалардың жылдам шешілетініне үмітті, себебі мемлекет басшысы шағын және орта бизнес субъектілеріне қолдау көрсетуді жергілікті атқарушы органдарға жүктеген. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24.